алматыда бағаны тұрақтандыру бағдарламасы бойынша наурызда алғашқы азық түлік өнімдерін жеткізу басталады бұл туралы халықпен кездесуінде шаһар әкімі ерболат досаев айтты бұл мақсатта 15 миллиард теңге бөлінді оның сөзінше аталған бағыттағы жұмыстар былтыр басталған бүгінде қалаға жеткізілетін көкөністердің жетпіс бес пайызын қамтып отырған алтын орда базарынан бөлек көтерме саудамен айналысатын жеткізушілер пайда болған мен мегаполистегі ірі сауда орындары тікелей жұмыс істеп баға төмен деген. одан бөлек ақсу қант зауытымен әкімдік арасында 2,16 миллиард теңгеге келісім жасалған сондықтан биыл оның құны қымбаттамайды нан бағасын қалыпты ұстау үшін де жергілікті бюджет есебінен субсидия қарастырылған ерболат досаев азық түлікке жатпайтын тауарлардың да бағасы бақылауға алынғанын жеткізді к сожалению у нас растут цены өкінішке қарай халық тұтынатын азық түліктік емес тауарлардың бағасы өсуде бұл факт геосаяси жағдайға байланысты көлік логистикасы бұзылды бірақ бірте бірте біздің компаниялар түрлі жолдарды іздеп жатыр жаңа жеткізушілер пайда болды бұл мәселені шешу үшін кәсіпкерлерді тартамыз